abi kesin Мұздай ма? Короче, Сулифа ойнаймыз, кім ұтылады? Бұлаққа түседі, кел. Сулифа. Неге басығып кетті ме? Короче, бір полный бату керек қой денеме. Басын батырмай ақ қойын да. Денем батса Я болды ма? денем батса болды. Да, рахмет, осындай бауырларым бар. Мен мастер Сулифа. Мынау таудың суы ғой, таудың суы. Жаман. Аяғым қақсап кетті. Енді Сулифа ойнамаймын мен. Айнау, мен болды. Алматының ішінде 2 ай смело жүре берем ғой. Тағы бір істейсің ба Сулифа? Go, қорқпа, давай, Сулифа. Кеше болды. Сен кетті ма? Ішінен новый бір адам шықты. Аяғымда арба. Батқан жоқ. Ойбай, мажақ дейтін мәләхи вара. Эй, мәләулік инна мәхәббәк әләхәббі шәймәлі. Таудың салқыны, ауасы деген рахат болып тұр. Зор болып тұр. Hello? Everybody here? Hello? Hoş baldarмен жүрем, адасып кеттім кішкене. Hello? Man? Tony? Oh no. Jiggy? Сендер ма? Ема бәсібірінсін дауышады. Таудың табиғаты дейтін енді өте әдем болып тұрды. Негіз арасында бір мезгіл тауға шығып, таза ауада демалып, жақындарыңмен бір уақыт өткізіп, андай газировка деген нәрсені, темекі, басқа да нәрселердің барлығын қойып, кішкене денсаулыққа көңіл бөліп, жаяу жүріп деген сияқты. Шаршаған кезде рахаттанып, тауға шығып. Мұздай да зор кетеді. Солай, денсаулыққа кішкене қарап, ырсылдақ қолым жоғары шамненше. Короче, біз медет екеуміз осы домда тұрамыз артымыздағы. И біз коммунслуга төлейміз ғой айына. Сол кезде біраз ақша төлеп кетеміз, ойландық, короче, неден, не үшін деп сөйтіп дұрыстап қарасақ, мына зданиенің сыртындағы байқап қарасаңыз. Жанып тұр ғой, біреу. Бет жанып тұрған. Соған ақша төлейді екенбіз. Неге десек, аналар жанып тұрады, сендерге самолет соқпайды ғой дейді. ЖК-ға әдемілік беріп тұр екен да, сырты. Соған біз азаматпен медет тұратын ЖК емес пе, әдем екен деп айту үшін біз төлейді екенбіз ғой, жаны өшіп тұрғанына. Солай дейді. Еще квартирада тұрасың қандай, өзіңнің үйің болса мейлі ғой, ше? Сол ғой, магазинге соғамыз ғой. Соны не істейміз, Көрші ғой, көрші.
бір қызық алматы. темекі ғой. және де осындай күнде насихан Ой, бүгін мынау таза ауаға шығайық деп жаңа Алмарасына келген жайымыз бар енді. Отын жағамай жатырмыз енді. Бір мәселе сол отыр. Ясмауымызбен ой! Таудың арасына кеттік әкейіз. Шыңғайын шығып не бар екен көреміз. Айтпақшы кеше келгенде айтқан типа жабайы дикий кабандар түсіп жүр деген. Осы не жаққа қарай ше, демалыс орындарына қарай. Енді қазір түсе ма, түспей ма? Білмейміз. Көріп атық. Бәрін саламыз ғой. Ой, кеттік ал біз балдар. Bir böyle dedim. Zor tavuğu şimdi. Қазір Медетжанға барамыз. Медетжаннан қармақ тарап аламыз да, көлге қарай жүреміз. Жай ұйқыға отырдық, да? Покажи себе, Бақбол, бля. Вот он, Бақбол, мой верный друг. Тапшыға алып алдық. Іште майке киіп алдым, қазір күн ыситынбыз да. Шортиге алып алдық, короче. Балық бар ма, жоқ па, оны бір құдай білетін. Киіп тұрсам ғой, братан. Бір күшіп нан жейді. Көлде жігіттер кім дота ойнайды, дотерлер болса түсінеді. Бетінде лотос өсіп жатыр ғой бір екен. Японский ма, бұл корейский бола ма, қалай болады? Лотос, короче. Дотада мынаның үшеуін жинайсың, ұстап аласың да, енді жизнің азайғанда бас қылсаң жизнің толтырады. Күшті өсіп жатыр, лотос. Погода деген, мама болып тұра қарасың да. Күн жоқ, салқын, қоңыр салқын, жай себелеп. Жаңбыр себелеп тұрған сияқты, или кондердің суы ма, білмеймін. Ей, тартып жатыр, жүгір. Тарт, жүгір. Өзі ба? Балық аулаймыз деп, үйрек аулап кетпейік. Мына. Ей, әкең ауыз, қазір соқта қоядыр. Кел. Біреу ұстайым қарасың. Қолқырлап кеп алды бұлар, кеш атсыдай. Кетеш, балықтың бәрін не болды, но балыққа жем шашып мінерге. Кетіретін алады, қайтып кетіресің. Ой, үйрек жегін кеп тұр ма неме. Жіп кеттік. Бір жағынан ұйқы қысып тұр, бір жағынан тамақ, бір жағынан сушняк, бір жағынан ұстаған балығың жоқ, не абыройың жоқ. Носкиді қарасыңдаршы. Жүрек. Еще тесіліп қалған ба? Тесіліп қалған. Немене бәлем. Ой, душқа түсек адам болайық, жұмысқа барайық. Ұстаған жалғыз балығымыз қайда? Жеп қойдық оны. Морально жеп қойдық ұстаған жалғыз балықшымыз. Үйге барып душқа түсек, реттелейік, анамыз заттар тастайық, жұмысқа барайық, жұмысты бітірейік. Кешке дейін бір бәле шыдайық бақ болып, ұйықтамау керек. Кішкене влог қызық болды ма? Влог қызық болса, комментарий, лайк бас, комментарий жазып отырыңыздар. Екінші қайсар демеңіздер мені. Мен басқаша ат қойсаңыздар, мен кеше өзіміз, маған да ұнайды ондай контент жалпы. Сіздерге ұнаса, мен ондай контенттің мыңын істеймін дегендер. Мыңын натура етемін. Мен де приключение іздеп қалған, бір атморозтардың біреуімін ғой, былай айтқан кез. Біз сыртынан білмейін жер. Бақбол айтсай. Көпті кеттіге қармақтап байлайық көрсеңіз. Ой, жаңа бір мужик келді ғой. Брат, мен түнімен ішкенмін, бірақ сенің түрің не болып кеткен?
қанша күн ішкесің деді ғой. Бір күн тоқтамай ішкен түрмен мен қалаулымға барам ғой, сенікі не болып кеткен дей салды ғой. Түр туралы әңгіме айтпайықшы, қалай ішуге алмай сторис түсіре беремін, менде сонда комплекс деген нәрсе жоқ қандай. Менің оқырмандарым менің онша емес түрімді көріп қалатын болды ғой деп, өзі онша емес түрді онша ұйқым келді.